Мемлекет башысы Касым-Жомарт Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенті ретінде салтанатты түрде ұлықтау рәсімінің өткеніне 26 қарашада 1 жыл толады. Президенттің сайлауалды бағдарламасында ұсынған бағыттар 1 жылдың ішінде жүзеге асырылып жатыр. Солардың бірі ауыл ел бесігі жобасы. Ауылдағы өмір сапасын жақсартуды көздейтін жобаның шарапатын көріп жатқан елді мекендердің саны артып келеді. Мен сайлау алды сөздерімде ауылды өркендету ісіне баса назар аудардым. Бүгінде Қазақстан халқының 40%-ға жуығы ауылда тұрады. Ауыл ел бесігі деген халқымыз бекер айтқан жоқ. Сондықтан ауылдағы жағдайды жақсарта алмасақ, бәрімізге сын. Сол үшін мен бүгін ауылды дамыту мәселесі туралы жарлыққа қол қоямын. Осы құжат арқылы үкіметке ауылды дамытудың 5 жылға арналған нақты жоспарын әзірлеуді тапсырамын. Бұл менің жаңа президенттік мерзімдегі бірінші жарлығым болады. Үкімет ауылды дамытуға арналған барлық жобаны жүйелі түрде реттеп жинақтауға тиіс. Содан кейін мақсатты түрде тиімді жұмыс жүргіземіз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев ауыл ел бесігі жобасын жүзеге асыру арқылы ауылдардың әлеуметтік инфрақұрылымын жаңғырту міндетін алға қойды. 2025 жылға дейін 6 миллионнан астам тұрғыны бар 2000-ға жуық елді мекен ауыл ел бесігі жобасымен қамтылуы тиіс. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Ақмола облысында 300-ге жуық ауыл іріктеліп алынды. Солардың бірі Зеренді ауданы. Елді мекендегі ең өзекті мәселенің бірі кеңес үкіметі кезінде салынған электр желілерінің тозуы. Биыл мәселені шешу үшін ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында республикалық бюджеттен 470 миллион теңге бөлінді. Электр жүйесі туралы енді өте күрделі мәселе. АО Зеренді Групп деген акционерлік қоғамның мүлкі негізі ешқандай мемлекеттің қатысы жоқ оған. Біз қаражат бөле алмаймыз оған жөндеу үшін. Қазіргі таңда 3 мына ремонттық компанияларымыз бар. Жөндеу жұмыстарын өткізіп жатып. Қалай болатынын білмейміз негізі. Алла жаса енді сол оценка жүргізілген болатын сол электр жүйелеріне. Бірақ та бағасына келісмей қалды. Сондай-ақ мемлекеттік жоба аясында облыс бойынша 11 денсаулық сақтау нысаны салынбақ. Сонымен қатар 78 метрлік көпір мен 3 шақырым жылу желісі салынады. 2025 жылға дейін аймақтағы 600 елді мекеннің жартысын көркейту жоспарланып отыр. Осылайша облыстағы ауыл халқының 80%-тен астамы аталмыш бағдарламаның игілігін көрмек. Лаура Дәулетбек, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.